Ақтөбеде салық төлеуге асықпайтын азаматтар азаяр емес. Мемлекеттік кіріс департаменті азаматтардың небәрі 50% ғана тұрақты түрде төлем жасап тұрады дейді. Бүгін Ақтөбеде салық органдарының қызметкерлері брифинг өткізді. Жиын барысында айыппұлдар мәселесі де қозғалды. Бүгінгі күні жеке кәсіпкерлер және заңды тұлғалар арасында бұл қызмет түрі толық қолданылады, және де көп кемшіліктер пайдалану барысында болмағанымен біздің азаматтарымыз, жеке тұлғаларымыз көбіне қандай да бір қызметті алу кезінде өздерінің төлейтін мемлекеттік баждарды төлеу кезінде көптеген қателіктер жіберіп жатады. Бюджеттік жүктеу кодтарын дұрыс көрсетпеу, не болмаса өздерінің банктік шоттарын дұрыс көрсетпеу арқылы. Сондықтан да бұл қате төленген баждарды қайтару кезінде осы қызметті пайдаланады. Салық кодексіне сай, салық төлеушіден өтініш түскен соң 5 жұмыс күннің ішінде қаралуы тиіс. Ақша да иесіне осы уақыттың аралығында қайтарылады. Ақтөбеліктер көбіне көлік салығын төлеуде жаңылысады. Бөтен адамның шотына жіберетіндер де жоқ емес, немесе артық ақша салады дейді мамандар.